Облыстык экономика және қаржы басқармасы мемлекеттік бағалы қағаздар мен кредиттер бойынша міндеттемелердің уақытылы өтелуіне тұрақты мониторинг жүргізіп отыр. Осы орайда аудан және қала әкімдіктерінің бюджеттік кредит бойынша төлемдері уақытылы қайтарылды деп мәлімдеді облыстық экономика және қаржы басқармасының басшысы Нұрғали Қордабай. Сонымен қатар барлық кредиттер бойынша несиелік шарттар жасалып, қаржы министрлігіне 90-дық есеп беріліп отыр. Ал облыстық бюджеттің 70%-ы субвенциялы болғандықтан халықтың әл-ауқатын арттырудағы мәселелерді шешуге басқа да көздерден қаржы тарту көзделіп отыр. 2022 жылдың 1-ші қаңтарында жағдай бойынша облыстың бюджеттік кредиттер бойынша міндеттемелер 54.6 миллиард теңге, бағалы қағаздар бойынша 36.5 миллиард теңгені құрап отыр. Биылғы жылға тағы да 6 миллиард теңгеге бюджеттік кредиттер алынып, тұрғын үй құрылысын қаржыландыру үшін 3 миллиард теңге бағалы қағаздар шығару арқылы жоспарланған. Нәтижесінде 2022 жылға барлық өтелетін қарыздар көлемі 10.6 миллиард теңгені құрап отыр.